жеңілдетілмек. Бұл жайлы өңірлік даму министрлігінің кеңейтілген алқа мәжілісінде белгілі болды. Бүгінге дейін тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасы бойынша республикамызда 1000-нан астам үй жөнделген. Оның барлығы халық көңілден шықты деп айту қиын. Әр өңірде сапа мен бағаға шағымданып, наразылық танытып жатқандар да баршылық. Биыл жіберілген кем-кетік ескеріліп, министрлік бағдарламаға өзгерістер енгізу жөнінде ұсыныстар әзірлепті. Онда ең бастысы халықтың қалтасына салмақ салмау үшін бастапқы жарнаны алып тастау, мердігер ұйымдарды таңдау мүмкіндігін халыққа беру сияқты жеңілдіктер қарастырылған. Проект соответствующих поправок. Өзгерістер енгізілген құжат жобасы дайын. Ол бірқатар органдармен келісілгеннен кейін үкіметтің қарауына жіберіледі. Сондай-ақ жиында Ресейдің Қазақстаннан жалға алып отырған полигон аумақтарын қысқартатыны белгілі болды. Бұл мәселені шешу үшін арнайы келісім жасалған. Бүгінгі таңда көршілерімізге уақытша берілген полигондардың барлығы дерлік пайдаланылып жатыр деу қиын. Сол жерлерді қайтару мәселесі күн тәртібінде тұрған өзекті сұрақтардың бірі. Жүргізуші куәлігінде қан тобы жазылуы тиіс. Өйткені 2005 жылдан бастап беріле бастаған құжаттарда